Шымкент қаласында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу мәселесі қаралды. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстанда енгізілген міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бағытында жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы қала әкімі Мұрат Әйтеновке денсаулық сақтау басқармасының орынбасары Бекбауова баяндады. Қазіргі уақытта Шымкент қаласындағы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне бекітілген халықтың саны 900 мыңнан асады. Яғни жалпы тұрғындардың 87% сақтандырылған. Бұдан бөлек Айгүл Шахыпқызы мемлекеттік медициналық ұйымдарда компьютерлік техникамен қамтамасыз ету 75%-ді құрағанын айтып, бүгінде инновациялық зияткерлік технологиялар академиясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мемлекеттік жекеменшік серіктестік шеңберінде 1901 компьютер мен 674 принтер техникасын жеткізіп жатқанын мәлім етті. Медициналық сақтандыру жүйесін енгізу бойынша жұмыстарды жандандыруды айтқан қала әкімі медициналық сақтандыру халықтың денсаулығын қорғау жүйесі болып табылатындығы туралы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын кеңінен жүргізуді тапсырды. Сонымен қатар денсаулық сақтау саласын автоматтандыру мен жарықтандыру және цифрландыру бағытындағы жұмыстарды ширатуда жүктеді. Жиынды қорытындылаған Мұрат Дүйсенбекұлы жыл соңына дейін денсаулық сақтау саласын дамытудағы нысаналы индикаторларға қол жеткізуді міндеттеді. Поликлиники должны работать не загруженно, а должны новую методику вырабатывать, по-новому подходить к каждому направлению. В этой связи надо комплексно, я вам даю до четверга, Ервол Ахиевич, комплексно выработайте по всем направлениям развитие управления здравоохранения города Шымкента, да, и улучшение. Каждый индикатор должен показать точно. И в каждом направлении должны быть ответственные лица, которые будут отвечать достижению этих индикаторов. И всех руководителей ведомств, предприятий должны знать точную задачу, какие перед ним стоит на этот год задачу и перспективные задачи.